Қайырлы кеш, құрметті менің оқушыларым. Ағылшын тіліндегі сабақтарымызды ары қарай жалғастырамыз. Біз бүгін киімдер туралы жаңа сөздер үйренеміз. Мүмкін сіздер бұл сөздерді білесіздер, мүмкін білмейтіндеріңіз бар арасында, дегенмен де мен сіздер білулеріңіз керек деп 20 сөзді таңдап алдым. Қазір сол 20 сөзбен танысамыз. Кеттік онда. Яғни біріншісі dress, көйлек, dress, t-shirt, футболка, t-shirt, shirt, жейде, shirt, blazer, пиджак, cardigan, келесі sweater, т жұмсақ айтылады, д сияқты айтылады, sweater, бұл свитер. Келесі сөз jacket, куртка. Келесі сөзіміз джинсы, trousers, немесе pants. Екеуі де шалбар деп аударылады, бірақ trousers британдық ағылшын, pants американдық ағылшын тіліндегі сөз. Shorts, қысқа шалбар, шорты дейміз орысша. Socks, шұлық. Shoes, туфли, ер адамның да, әйел адамның да туфлиін shoes дейміз. Boots, етік, ер адамның да, әйел адамның да етігі boots. Келесі сөзіміз running shoes, немесе trainers. Бұл кроссовки дейміз, жаңағы жүруге ыңғайлы аяқ киім. Келесі сөзіміз flip-flops, жаңағы екі башпайдың ортасына кіріп тұратын несі бар, жаға-жайға киетін жеңіл сланец. High heel boots, биік өкшелі етік. High heel shoes, биік өкшелі туфли. Sandals, ер адамның да, әйел адамның да жалаң аяқ киетін аяқ киімі, жаздық, босоножки деп аталады орысша. Slippers, үй аяқ киімі, slippers. Suit, костюм, suit. Sportwear, немесе sports attire. Екі т жазылайды, бірақ та оны біз attire деп айтпаймыз, sports attire. Бұл спорт костюмы деп аударылады. Енді осы сөздерді сөйлемдерде қалай қолданамыз, соған біраз назар аударайық. Сонымен, бірінші сөйлем. When you go to a gym, you can wear sportwear. Видеоны тоқтатып, мына сөйлемді менің айтқаным сияқты қайталап айтуға тырысыңыз. Бұның аудармасы қандай? Бұның аудармасы мынандай. Спорт залға барғанда спорт костюмін киюіңізге болады. Келесі сөйлем. When you travel, you need to wear comfortable shoes. Сіз саяхатқа немесе жолға шыққанда, travel, саяхаттау немесе жолға шығу, жолға шыққанда ыңғайлы аяқ киім киюіңіз керек. Don't wear high heel shoes. You may hurt your legs. Биік өкшелі аяқ киім кимеңіз, аяғыңызды ауыртып алуыңыз мүмкін. Келесі. When you go to a job interview, you can wear a blazer with trousers or wear a blazer over a dress. When you go to a job interview, you can wear a blazer with trousers or wear a blazer over a dress. Жұмысқа тұру үшін әңгімелесуге барғанда пиджак пен шалбар немесе пиджакты көйлектің үстінен киюіңізге болады деген сөз. Келесі. Please don't wear a see-through blouse or low-cut blouse for a job interview. Please don't wear, кимеңіз. Нені кимеу керек әңгімелесуге барғанда? See-through blouse. See-through деген матасы өте жұқа көйлектер, матасы өте жұқа блузкалар. Ішіндегі денеңіз, немесе ішінде киіміңіз көрініп тұрады. Прозрачный деп айтады орысша. Сондай матадан тігілген, өте жұқа матадан тігілген, немесе low-cut blouse. Low-cut деген декольтесі мына жері мынандай болып кесілген, low деген төмен, cut деген кесілген
blouse, декольтесі өте терең блузка кимеңіз. Қыздарға әңгімелесуге барғанда деловая жаңағы среда дейді ғой, скери ортада ондай киім киюге болмайды. Келесі сөйлем. You can wear dark colored shoes with dark colored socks. Жабық түсті туфлиді, аяқ киімді тек жабық түсті шұлықпен ғана киеміз. Қыздарды, жігіттерді естеріңізге сақтаңыздар. Please never ever wear black shoes with white socks. Ужас. Don't wear like that. Яғни, ақ нәскимен, ақ шұлықпен қара туфлиді немесе қоңыр жабық түсті туфлиді кимеңіздер. Ешқашан болмайды. Ары қарай кеттік. White socks go well with light colored running shoes. Ақ нәскиді ашық түсті спорттық аяқ киіммен, кроссовкалармен киеміз. Келесі. Please do not wear socks with sandals. Never ever wear socks with sandals. Ешқашан сандалияларды, жаңа босоножка деп аталатын жаздың аяқ киімінің түрін шұлықпен кимеңіз. Ешқашан олай істеуге болмайды, Окей. Сонымен бүгінгі сабағымыз осы. Сұрақтарыңыз болса комментарийға жазыңыздар. Бұл сөздерді қолданып сөйлем құрып жазуларыңызға болады. Мен тексеріп, дұрыс па, дұрыс емес пе айтам. Сосын өткенде менің бір оқырманым жазды, біз ағылшын тілінде комментарий қалдырсақ деп. Ешқандай қысылмай қалдыра беріңіздер. Уақытым болғанда оқып, түзеп, сіздермен байланыста болуға тырысамын. Сонымен келесі кездескенше аманшылықта болыңыздар.